Хабарым жалғастырамыз. Ақтауда қоғамдық көліктер тағы жаңартылады. Алдағы бір ай ішінде қалаға Каспий әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы сатып алған 16 су жаңа автобус жеткізіледі. Қарағанды қаласында жасалған қоғамдық көліктің бұл моделі әзірге еліміздің өзге қалаларында жоқ. Автобустардың жалпы сыйымдылығы 78 адамдық. Онда жолаушылардың қауіпсіздігі үшін бейнебақылау камералары орнатылған. Сондай-ақ GPS қондырғылар және ауа баптағыштармен қамтылған, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған сырғымалы баспалдағы да бар. Осылайша 105-2004 нөмірлі ескі маршруттар қолданыстан шығарылады. 2022 жылдың 20 сәуірінде жасақталған лизинг шарты бойынша 28 автобустың 12 автобусы уже қала бүгінгі таңда бірінші ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап пайдалануға берілді. Қазіргі келе жатқан 16 автобус бір ай шамасында өңірімізге жеткізілетін болады. Ол жеткізілетін автобустар Мұнайлы ауданына, Ақтау қаласы және Мұнайлы ауданына қатынайтын 105 автобус маршрутымен төрттік қала, Ақтау қаласы ішіндегі екілік және төрттік маршрутқа пайдалануға берілетін болады.